Басқа да ақпараттар. Өңірде өзен бойындағы бөгеттерді, оның ішінде 5 учаскеде жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қала маңындағы земснаряд уақытша жұмысын тоқтатып тұр. Оның себебін сала жетекшісі журналистерге айтып берді. Биыл 70 шақырымды құрайтын 10 қауіпті учаскені жөндеу мен өзен арнасын тазалау жұмыстарын жүргізу жоспарланыпты. Қазіргі таңда Арал, Қазалы, Жаңаорған ауданындағы қорғаныс бөгеттері қалпына келтірілуде. Ал қала жаңындағы Сырдария өзенінің арнасын тазалау жұмыстары әзірге тоқтап тұр. Бұл жағдайға не себеп екенін басқарма басшысы былайша түсіндірді. Алайда екінші мердігер мекеменің сотқа жүгінуіне байланысты келісімшартты тоқтатып қойдық. Сот процесінің жүргізіліп жатқанына байланысты қазір құрылыс жұмыстарын тоқтаттық. Аталған жұмыстарды біз осы ойлап тұрдық. Тез арада сот шешімі шығарып берсе, ары қарай жұмыстарын толығымен аяқтаймыз. Бұл жоба 3 жылға қарастырылған. Биыл 2025 жылы басталып, 2022 жылы аяқталу көзделуде. Қызылорда қаласының гидроузелі бар, сол гидроузелде жылу беру орталығына дейінгі аумақ тазаланатын болады. Бұл екінші жаңағы мердігер мекеме сол кезі жақтылған кезде бір техникасына келіп үлгерді. Негізі бұл жерде біз кем дегенде 3 техника жұмыс жасайды. Әрқайсының жаңағы қуаттылығы әртүрлі. Мердігер мекеме бізге анықталып сот шешімімен анықталғаннан кейін біз мердігер мекемемен график кестесін әзірлейміз.